Екі бөлмелі пәтердің кілті, бауырым. Ассалаумағалейкум, брат. Мына әнді білесің ба? Білемін. Екінші ән. Бұл әнді де білетін шығарсың, бауырым. Білемін, бірақ тоже кім айтатынын білмеймін. Кім айтады? Тоже білмеймін. Үш вариант айтам: Жандос Қаржаубай, Мирас Жанай, Рахат Маратов. Қайсысы? Үшеуінің біреуі. Рахат Жанай. Жарайды, Жандос Қаржаубай дейікші, жарайды. Дұрыс, бауырым. Ұстап қал, бауырым. Саған пәтердің кілті, үйдің кілтін беріңдерші. Жеге, осы жігітке бүгіннен бастап үйді бере бер. Екі бөлмелі пәтердің кілті, бауырым. Сен Жандос Қаржаубайға тіркелгенсің ба? Онда қайтарасың, бауырым. Ай, достар, Жандос Қаржаубайға тіркеліп қойыңдар. Және 7 ақпан күні Жандос Қаржаубайдың Республика сарайында өтетін ән кеші болады. Билеттер қай жақта? Білмеймін. Тикетон. Тикетонда. Дұрыс, Тикетонда. Мына жігіт бәрін біледі екен. Екі бөлмелі пәтер кімге бұйырады?